Сәлем достар, менің аманыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Мұхаммеджан, мен Анара. Достар, бүгінгі видеомның аты ұстап көр де тауып көр. Ұстап көр де тап деген челлендж. Сіздер білесіздер, біз уже неше рет түсірдік. Бірақ біз Мұхаммеджанмен түсірмеппіз, өкінішке орай. Енді Мұхаммеджанмен түсіретін боламыз. Сіздер алдын ала лайкты басып қойыңыздар. Ал біз видеомызды бастайық. Ары қарай жалғастырамыз. Мінекей мен корзинамды алып алдым. Мұхаммеджан қалды аяқта. Енді мен неше түрлі нәрселер алатын боламын. Примерно бір 10 зат алсам. 10 зат алсам ба деп тұрмын. Сол 10 заттың қаншауын табады екен, тапқанын алып берем. Так, қараңыздар, мына жерде шоколадтың түр-түрі тұр. Мен қараңыздар. Соның ішіне маған мына шоколад қатты маған алдында. Пористы енді мороженый сияқты шығып. Бағасы 1000 теңге екен. Давайте осыны көрек, табар ма екен. Енді сыртын ұстап шоколад деп айтса, онда тапты деген сөз, е? Атын емес, просто шоколад екенін тапса, саналады біреу көп. Что-то мынандай жаңа нәрселер кепті, мынау не нәрсе? Не, өзім де білмейді екен, 750 теңге дейді. Не нәрсе болды екен? Марципан дейді аған. Түш, білмейтін нәрсені алғым деп тұрған жоқ. Давайте білетін нәрсемізді алайық. Мына жерде өңкей соқтары бар екен. Бірақ менің көзіме мыналар түсіп тұр. Соқтарды білмеймін, алғым деп тұрған жоқ. Мынандай су алайын ба? Баклашкасы әдемі екен. Или мына суды аламын, короче. Сок десе тапқанға саналмайды. Обычный су ғой, самал деген. Так, бағасы бізде 280 теңге тұрады екен. Осыны аламын, короче. Екеу болды бізде. Мінекей, мына жерде соктар тұр да, ладно, құр су алдым. Енді мына соктардан мына ловисті алып көрейін. Сок десе табады 800 теңге. Әдемі, тапса осыны алады. Мындай чипсылардың қатарына келдім, короче. Мынау нәрселер. Қандай алатынын білмей жатырмын. Мынау не болды екен? Вагон тушенки. Нежная обжарка дейді, 950 теңге тұрады. Тушенка дейді, жейтін нәрсе ма, жемей қалатын нәрсе ма? Қайсын аларын білмей, басым қатып тұр ше. Бір необычныйын алып жеп көрейік деп ойлаған ғой. Мынандайын алып көрейік, давайте. Рифленый дейді. Мынау рифленый. Мынау әдемі екен сырты. Холодец әлі ақтайын дейді. Ойбай, холодец болса. 950 теңге дейді. Кукурузинг дейді. 650 дейді. Кукуруза ма обычный? Таңдай алмай жатырмын. Мынаны көрейік па, сметана с посылком дейді. Кукурузное колечко, короче. 650. Кукурузное колечко деген, андай не ғой деймін, чипсы сияқты, короче. Чипсы десе табады. Получается, менде төртеу болды корзинамда. Короче, Ореоға келдім. Мынаны табуы да мүмкін, таппауы да мүмкін. 400 теңге екен. Мелкий Орео, кішкентай. Бесінші. Біреу, екеу. Үшеу, төртеу, бесеу, короче. Мынау, короче, китайский скитлс, походу. Қараңыздар. 2100 теңге екен. Скитлс қой, а? А, дұрыс, скитлс деп жазылып тұр екен, ғой. Осыны алайық. Короче, мынанда конфет гель дейді. Мынандай жеп көрмеген біздің балалар. Оқысам кәмпит гель деп тұр. 950 теңге. Көрейік, давайте. Обычный сағыз. Тапса алады. Сағыз болғанда сағыз ба, или сладкая вата? Короче, сағыз сияқты бұл. Жевательная резинка е.
қараңыздар, ловистің сағыздары. Неше түрлі сағыздар тұр, бірақ ловистік налым деп тұр. Почему-то көк цветтерін айтым маған, бірақ жасылын алайық. Мынандай помада ала салайын. Жынданатын шығар, маған неге помада алдың деп. Осымен 10-ші затты алып болдым. 10 зат алдым. Енді Мұхамеджан іздеп тауып алайық. Көзін жұмдырып, қаншалан табады екен, сіздермен бірге көрейік. Соңғы шешімің ба? Келтірмін. Ойлан. Я сол. Көзің даш. Соқ қой? Соқ емес. Су, мен осыны алғым деген. Асказка емес па? Өзім үшін алып едім. Асказка емес па? Қайдан бен? Тауып алатын жерде ойладым. Қалай соқ. Давай, көзің жұм. Мә. А, анандай. Иә, сол. Иә, ана сағыз сияқты. Иә. Сладкая вата. Дұрыс, сағыз тапты. Аласың. Ну, мен оны жақсы көремін. Сол үшін отырады. Көзің жұм. Мә. Қызық болып тұр, таба ма екен, таппай ма екен. Алдында мен осын түсірген, бірақ өте аз нәрселер таппаған. 10 зат алдым мен бұл жолы. Қалай ойлайсың? Не деп ойлайсың? Спирт сияқты, анандай. Спирт? Ой, спирт деп болған. Ішінде бір ашты нәрсе болады. Жетім ба, не істейтін болды? Ішетін. Аш көзіңді. Не ол? Конфет чупа-чупс. Таппай қалды. Таппады, значит, на жаққа қоямыз. Үшеуін таппады уже. Жұмамыз. Үшеуін таппады. Келесі зат ол бізде. Ал ашағы. А, сағыз. Точно? Иә. Ашағы көзім. Тапты. Ловистің ба? Иә, ловистің сағызы. Давай ал тағы да. Уже төртеуін таптым. Үшеуін табамады. Да, төртеуін тапты, үшеуін табамады. Иә. Неге бөлдік? Әдіскасқа отыршы. No. Маған таппағаның жақсы ғой. Тапқаның саған жақсы. Таппағаның маған жақсы болып тұр ғой қазір. Давай. Кәмпит. Кәмпит? Ішінде кәмпит. Қателестің, орео, печенье болатын. Төртте төрт. Алдында да табамайтын еді ғой. Табамай қалды. Төртте төрт болды. Давай. Міне екен. Ал, таба қой балам. Бұны табамайтын сияқты. А, білем. Анандай. Зубная паста. Ана. Жейтін зубный паста? Иә. Ол қандай сонда жейтін зубный паста деген? Ашайын ба? Жоқ, ашпа. Бұл деген... Сонымен зубный паста дейсің ба? Иә. Аш ал. Осы ма? Кәмпит гел деп тұр ғой. Кәмпит екен бұл. Қазақша кәмпит гел деп жазып қой. Гел бұл зубный паста емес. Тамақ па? Таппағанға, иә. Кәмпит қой. Негіз жеп көру керек еді, иә? Алла сол. Енді таппадыңыз өкініш көріп. Зубны паста емес па? Крем деуге болатын еді. Давай көзім жұм. Ойыншық десе. Мынау әлі ойыншықпен ойнағысы келіп жүр екен балалар. Лего. Төртінші класс оқиды. Ятай. Мен қайдан білемін бұны ойыншықпен ойнайтынын. Кәмпит, өңке, печенье алып жүрсем. Не саған сөйлеп айтып беріп жатыр ма, мен андаймын деп. Құлағыңа тақағанда. Не деп ойлайсың? Қиын. Күшті мощный нәрсе. Сізге ұнайды, маған ұнайды. Иә, маған ұнайды, саған білмеймін мен де. Подсказка береші? No. Подсказка. Білмеймін. Примерно айтсай, не нәрсе екен? Көзің, е? Көзің жұмып отыр. Бәрін көріп тұрған жоқ. Айтшы не екен, наугат айтаса шы жарайды. Кәмпит. Кәмпит осындай, кәмпит бола ма, төрт бұрышты, ойлансай.
сағыз. Төрт бұрышты сағыз болам, осындай үлкен. Ойлан десем, ойланып тұрған қараңыз. Мынандай кәмпит жеп көріп пе едіңіздер? Айтсай примерно, ылғи жейміз біз бұны. Басыңнан дың дегізейін ба? Таппадың ғой? Yeah. Көзіңді аш. Осындай төрт бұрышты не нәрсе болады? Айтшы, не нәрсе? Біз бұны ашы жүрген жоқпыз ғой. Енді не нәрсе, төрт бұрышты не нәрсе болады? Шоколад болады ғой. Кәмпит болмайды, мынандай сағыз болмайды үлкен. Өзі қателесті. Наны Марвиннен сен жемейтін шығарсың, біз жейміз бірақ. Ылғи челленджде табамыз біз. Бір зат қалды. Все, бітті. Қараңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ананы табамыз. Короче, төрте уақыт тапты он заттың. Қазір көрсетейік қай-қай заттар тапқанын. Давай көрсете ғой. Мен таптым мынандай. Жеп көрмепті, как раз жеп көретін болады. Үйде көрсетем жеген. Мынандай сок, ловстым. Сок кая ватка. Ватка, вата. Ловстың сағызы. Все, осы төртеуін ғана таптық, прикиньте. Бұрында мен тек қана екеуі тапқам. Нормально. Ал енді мынаның дәмін қазір біз жеген кезде сіздерге айтатын боламыз. Сатып алу керек па? Сатып алу керек па? Сен сатып аламыз ғой. Жоқ, ана, өзіңіз қазір сатып аламыз ғой. Рекомендация. Қазір біз мына төртеуін сатып алайық, сосын сіздерге айтамыз мынаның дәмін, жарай ма? Сатып алуға кеттік. Сатып алуға кассаға келдім міне. Кассада очередь екен. Воду не можем, да? Нет, нет, будем сейчас. Достар, қазір жаңағы чипсыны ашатын боламыз. Сметана, сметана, мынандай мен вообще жеп көрмегенмін ғой. Ешкім жаңағы. Айша, сен де ма? Сен басың көрінбей отыр ғой, айша. Айша негізі бізбен бірге жүрген. Ой, ашу қиын болып жатыр. Мә, как попал, аша саған не? Әдемілеп, бүйтіп тұр. Ашылмай кеткен ғой қазір. Қараңыздар, іші как будто жасыл. А, жасыл екен ғой. Көзі сметана. Мынандай лук. Тут нужен? Да. Кукуруза сияқты, иә? Бірақ тәтті кукуруза емес, иә? Ставлю 0 из 10. А. Мне кажется, бы чипсы и кукуруза вместе. Чипсы. Екеуіне қосылған, иә? Сметанасы мен. Ана лес бар ғой сметананың күтеген, соған қайтты. Кім жеп көрді, комментарияға жазыңыздар жеп көргендеріңізді. Сол қанша болған? 10-ның 8-ін қоямын. Біз бүгін Мұхамеджанға мен 10 зат тамақ алған. Ол 10-ның 4-ін ғана тапты. Өзіңнен көр деп шыққан кейін ұрсысып жатыр да. Беспантовый нәрселер алғасың маған дейді. Мен айтамын, күшті-күшті нәрселер алдым, сен оларды өзің таппадың. Бәрін алып берейін деген тапсашы. Лего. Өзі ойыншық. Әлі мына ойыншық ойнайды балалар. 10 заттың өз төртеуін ғана тапты. Онын бірақ тапса, онын бірақ алып беретін едім. Өзі дым таппады. Скитлс ішінде күшті-күшті нәрселер болды ғой. Жа, соғыңды әкеш, соғыңды да ішіп көрейік. Ішкенбіз негізі ловисті ше. Жамағандады. Мынандай ловис алды. Сағыздарың қайда? Екі сағыз бірақ алып біз ғой, екеуін бірақ тауық болған ғой. Маған да ұнайды. Маған да. Осындай ма сатып алады? Потому что маған ар жақ па? Мен қазір не қоям? Күшті екен, иә? Мынау күшті екен. Сатки вата маған дым ұнамайды. Мен мына сағызды шайнап көргім келген негізі ше. Ловисті. Былай екен ғой, былай. На сағызды шайнамай ақ қояйық, үйде Аружан мен Фатима күтіп отыр, екеуіне береміз. Не болды? Мама мия. Ужас. Мамасы мия екен ғой. Мә, жаңбыр жауып отыр далада. Қой. Челленджімізді осымен аяқтайық, батырым. Аяқтамай қояйық. Қайтадан бірақ қойсақ қойсақ. Қайтадан 10 зат алыңызшы деп қойсақ, кет қайтып.
біле қалып біріші. Достар, осынан біздің видеомыз аяқталды. Лайк, комментария басыңыздар. Қош сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Подписка күтеміз.